Армысыздар эфирде бірінші қараған телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің аңдатпасына назар аударыңыздар. Конституция күні қарсаңында Бұқар Жырау ауданында әлеуметтік экономикалық маңызы жоғары бірнеше нысан іске қосылды. Мұнда жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында бой көтерген жаңа ауылдық дәрігерлік амбулатория халық игілігіне берілді. 4 жыл бойы орталық саябақтағы дәретхананы тұрақты мекен етіп келген Александр Терехин Мәскеу қаласына қоныс аудармақ. Рио-де-Жанейро олимпиадасына қатысушы жерлестерімізді қарағандылықтар құрметпен қарсы алды. Ал олимпиаданың қола жүлдегері Эльмира Сыздықованың ата-анасына облыс әкімі темір тұлпар мен пәтердің кілтін табыстады. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Кәрім Мәсімов Жезқазғандағы металлургиялық кешенді аралады. Жезқазған мыс қорыту зауытына 2014 жылы күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Ағымдағы жылдың алғашқы жарты жылдығында Қазақ мыс корпорациясы 111 тонна катодты мыс өндірді. Жезқазған мыс қорыту зауыты 40 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Бүгінде Қазақ мыс корпорациясының қарамағында кәсіпорын былтырға қарағанда алғашқы жартыжылдықта өнімдерін 8%-ға артық орындаған. Зауыттағы негізгі жұмыстар инновациялық технологиямен атқарылады. Өңдеу жұмыстары заманауи үлгіде экологиялық таза әрі экономикалық үнемділікпен орындалады. Кәсіпорында жезқола мыс кендері өңделеді. Ну, в общем-то, особых как бы вопросов нету. Жалпы алғанда қатты мәселе жоқ. Кәсіпорын қалыпты жұмыс істеп тұр, халық жұмыс істеп жатыр. Айлығын басқалары сияқты емес, уақытында алады. Болашақта үлкен жоспарларды орындаймыз деп сенемін. Қазақ мыс корпорациясының басшылары Кәрім Мәсімовке барлық атқарылып жатқан жұмыстар жайында түсіндіріп берді. Зауытта жұмыс істейтін өңір тұрғындары білімдерін қажетті деңгейде жетілдіру шараларда жүргізіледі. Шикізат та жергілікті кеніштерден алынады. Сондай-ақ өндірістік зертханада өнімдерді гидрометаллургиялық жолмен зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Кәсіпорында 4 өңдеу бөлімдері мен қосымша цехтарда 1500 адам жұмыс істейді. Компания енді мыс концентраттарын өңдейтін 2 зауыт салуды жоспарлауда. Шара аясында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Жезқазған өңіріндегі әлеуметтік экономикалық даму жоспарында баяндап берді. Жоспарлы шара бойынша 2020 жылға дейін 88 кәсіпорында өндірістік модернизация жүргізілмек. Онда құрылыстық инфрақұрылымдар, геологиялық барлау жұмыстары атқарылады. Қазіргі таңда 28 мекемеде инфрақұрылымдар жасалып, 7 жоба келесі жылы орындалмақ. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Конституция күні қарсаңында Бұқар Жырау ауданында әлеуметтік экономикалық маңызы жоғары бірнеше нысан іске қосылды. Мұнда жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында бой көтерген жаңа ауылдық дәрігерлік амбулатория халық игілігіне берілді. Медициналық мекеменің ашылу салтанатына Нұрмұхамбет Әбдібеков те қатысты. Аймаққа жұмыс сапарымен барған облыс әкімі аудандағы бірнеше өндіріс ошағының жұмысымен де танысып қайтты. Бекіре тұқымдас балық шаруашылығымен айналысатын Караганда Асетр жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылысына 2 жылға жуық уақыт жұмсалды. Жобаның құны 520 миллион теңге. Алдымен шаруашылық орналасатын орын таңдалып, кейін мұнда балық асырауға қажетті заманауи құрал жабдыға келінді. Биыл ұрықтанған уылдырық сатылып алынып, тұқым инкубациялық кезеңнен аман есен өтті дейді мамандар. Біз тұйықталған су жүйесі сынды заманауи технологияларды пайдаланамыз. Яғни қолданылған судың 90%-ы тазартудан кейін қайта пайдаланылады. Бекіре тұқымдас балықтарды өсіру жабық ғимаратта жүргізіледі. Сол себепті де үдеріске ешнәрсе кесірін тигізбейді. Заманауи құрал жабдықтар еуропалық компаниялардан сатылып алынды. Барлық жұмыс 100% компьютерлік бағдарлама арқылы басқарылады. Технологиялық бөлім балық бассейні, тереңнен тазарту және суды оттегімен байыту жүйесі, насосты станса тобы мен желдету камералары, сүрлеу, қайта өңдеу, қаптау цехтарынан тұрады. Жобаның негізгі бағыты бекіре тұқымдас балықтың бағалы түрлерін өсіру, көбейту және саудаға шығару. Өндіріс қуаттылығы жылына 45 тонна. Этот проект будет жизнеспособен. Бұл жоба өміршең, аймағымыздың экономикасының өркендеуіне пайдасын тигізеді деп сенемін. Бүгінгі күнде бұл жерде 10 жаңа жұмыс орны ашылды. Келесі жылдан бастап тауарлы өнім сатылымға шығады деп жоспарланып отыр.
Дәл осы күн аймақ басшысы жаңа ауылдық дәрігерлік амбулаторияның ашылуына да қатысты. Медициналық мекеме жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында бой көтерді. Жыл басынан бері Бұқаржау ауданындағы Доски, Баймырза және Петровка ауылдарында да дәл осындай амбулаториялардың құрылысы аяқталып, қолданысқа берілгендігін айта кеткен жөн. Ендігі кезек Көкпекті ауылына да келіп жетті. Жұмыс сапары барысында Нұрмұхамбет Әбдібеков Үштөбе ауылындағы екі өндірісін санына да барды. Мұнда жартылай фабрикаттар дайындайды және қонды балапан етін қайта өңдейтін Қарағандынан комбинаты мен қаз етін дайындайтын құс фирмасының жұмысымен танысты. Алмас Мұсабек, Фарман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал жаңа оқу жылында аймағымызда бірнеше мектептерде электронды күнделіктер мен электронды журналдар енгізілмек. Осылайша оқушы бағасын атана қарапайым күнделіктен емес, ғаламтор арқылы да бақылай алады. Бұл туралы бүгін Тамыз конференциясында айтылды. Сондай-ақ алқалы жиынға қатысқан Білім және ғылым министрлігінің бұрынғы вице-министрі Мұрат Әбенов министрлікті Қарағандыға көшіру туралы ұсыныс жасады. Айтуынша, жаңа технологиялар мен реформалар кеншілер шаһарынан бастау алады. Қарағандыда білім қызметкерлерінің дәстүрлі Тамыз конференциясы бастау алды. Кеншілер қаласында өткен жиынға білім және ғылым министрлігінің өкілдері де қатысты. Олардың айтуларынша, білім саласына Қарағанды қаласының қосқан үлесі зор. Білім және ғылым министрлігінің бұрынғы вице-министрі Мұрат Әбенов соңғы 2 жыл бойы озық инновациялық жұмыстарды бақылап келеді. Тіпті бұл жағынан басқа облыстарға қарағанда кеншілер астанасы көшбасшылық танытуда дейді. Адами капитал мәселесі бойынша, адами капитал мемлекеттің экономикалық өсу ең негізгі талабы. Енді адами капиталды біз көп айтамыз, термин есебінде қабылдаймыз. Конференцияға қатысушылар вице-министрдің бұл ойын қошаметпен қарсы алды. Сондай-ақ алқалы жиында таяу арада білім жүйесіне енгізілетін реформалар жайы айтылды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің айтуынша, мемлекеттік грантқа түсе алмаған алыс елді мекендердегі мектеп түлектері аудан бюджеті есебінен оқытылатын болады. Әрбір ауданда мамандарды дайындау мәселесі әлі күнге дейін өткір күйде тұр. Сондықтан аудан және ауыл әкімдерінің назарына баса айтқым келетін жайт, 2017 жылдың соңына дейін бірнеше пәндерден сабақ беретін мамандарды қайта оқытып даярлап шығаруды тапсырамын. Алдағы уақытта білім ошағына басшылық етушілер ата-аналар алдында өздерінің бағдарламасын қорғайтын болады. Мұндай жаңашылдық білім саласындағы жемқорлықтың алдын алады, дейді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Оның үстіне мектеп директорлары шетелдің ең үздік университеттерінің сертификаттарына ие болу қажет. Ол үшін басшылық өкілдері әлемнің үздік жоғары оқу орындары туралы материалдар жарияланған арнайы сайттағы онлайн оқудан өту қажет. Бізде өкінішке қарай мектеп директорлары жоқ, мұғалімдер бар, бірақ директорлар жоқ. Ал мектеп басқарушысы қазіргі кездің барлық талаптарына сай болу қажет. Сондай-ақ конференцияда облыстың бас педагогы болашақтың инженері туралы жоба жайында да айтып өтті. Асхат Аймағамбетовтің айтуынша, инженерлік шеберлікке оқытудың басты кілті енді мектеп, колледж, университет арқылы өтетін болады. Ал жаңа оқу жылынан бастап мұғалімдер мектеп журналдарын толтырып әлекке түспейді. Енді аймағымыздағы 100 мектеп электронды сынып журналына көшірілмек. Осылайша конференцияға жиылған қауым өткен жылды қорытындылап, жаңа оқу жылының жаңашылдықтарымен танысты. Жиын соңында білім саласындағы үздік қызметкерлер үшін бірнеше ұстаздар Ыбырай Алтынсарин атындағы төс белгімен марапатталды. Ал жас қызметкерлерге ноутбуктар сыйға тартылды. Меруерт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Анар Теміртау бағытындағы тас жолға жасалып жатқан реконструкциялық жұмыстарды тексерді. Сонымен қатар Есіл өзенінен өтетін көпірге жүргізіліп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарын да бақылады.
Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Анар Теміртау бағытындағы бірнеше жол құрылыстарын бақылады. Атап айтқанда 8 транспорттық жол қиылыстары мен 8 мал өтетін және 9 ауыл шаруашылығы техникалары өтетін өткелдерді, сондай-ақ басқа да жол құрылыстарын тексерді. Жол құрылысына жаз бойы жауған жауын көптеген кедергілер келтірген. Бүгінде жұмысшы топ күндізін жұмыс істеп, міндет тапсырманы кесте бойынша атқаруға тырысуда. Направление центр юг. Орталық пен оңтүстік өңірлер арасындағы дәлізде 4 учаскеде 4 жолақты асфальтты жол салынып, қайта жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Біз қазір Баймырза ауылының тұсындағы 3-ші учаскеде 34 шақырымды жолды жөндеп жатырмыз. Қазір жолда 650 адам жұмыс істеуде. Жазда жаңбыр толасы жауып, жұмыстарымыз тоқтап қалғандықтан 85 техника мен 140 адамды қосымша жұмылдыруға тура келді. Былтырғы көктемгі су апатында Асакаровка Молодежный елді мекендері арасындағы көпірді сел шайып кеткен. Пионер ауылының тұсындағы орналасқан осынау көпір бүгінде күрделі жөндеуден өткізілуде. Құрылысшылар көпірдің аясын бұрынғыдан кеңейтіп және 80 тоннаға дейінгі салмақты көтере алатындай тиісті жұмыстар атқаруда. Көпірдің жалпы аралық қашықтығы 560 метрді құрайды. Белгіленген құрылыс нысандарын 42 айында тапсыру жоспарланған. Асылбек Дүйсебаев мекеме басшыларына республикалық маңызды жолдарды аса жауапкершілікпен жөндеуді тапсырды. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал 4 жыл бойы орталық саябақтағы дәретхананы тұрақты мекен етіп келген Александр Терехин Мәскеу қаласына қоныс аудармақ. Аула сыпырушы болып жұмыс істеген қария осы уақытқа дейін жазды күндері ашық аспан астындағы орындықтарда ұйықтаса, қысқы суықта дәретханаға қонып келген. Қазір Александр Терехин бейімдеу орталығына орналастырылған. Біздің түсіру тобымыз қарияның қазіргі жағдайымен танысып қайтты. Бейімде орталығына орналасқан қартты тану мүмкін емес. Бұрынғы кейпінен мүлдем өзгерген. Сақал мұрты қалынып, шашы қысқартылып, үстіндегі киімінің реңі де өзгерген. Бейімде орталығына келгелі бері өмірім күрт өзгерді дейді қария. Ақсы есеп, таза төсек, киім қоятын аласа шкаф пен ыстық тамақ беріледі. Орталықтағы осы жағдайға ол барынша риза. Себебі Александр Терехиннің 4 жылғы баспанасы орталық саябақтың дәретханасы болған. Есть куда уйти. Қазір менің баратын жерім бар деп айтсам, артық етпейді. Менің азаматтық некеде тұрған әйелімнің ұлы бар. Ол Мәскеу қаласында тұрады. Мен онымен жақында сөйлестім. Ол мені өзінің үйіне алып кететінін айтты. Алайда қиындықтар да жоқ емес. Себебі Александр Терехин 23 жыл бойы құжатсыз жүрген. Барлық құжаттарды қайтадан қалпына келтіру үшін біраз уақыт қажет. Сондықтан құжаттар дайын болғанға дейін қария бейімде орталығында болады. Оның үстіне аула сыпырушы болып жұмыс істеп, нәпақасын тауып отырғандықтан жұмысын тастағысы келмейді. Ай сайынғы мөлшерлі жалақысын да алып тұрады. Бұл кісінде ешқандай өзіне құжаттар жоқ. Соның ішінде жеке куәлігі. Жеке куәлігі мүлдем Қазақстан Республикасының жеке куәлігін алмаған. Бұрынғы кеңес одағы кезіндегі паспорт болған. Сол бойынша біз, яғни туған шағынан бастап, мектепте оқыған, әрі қарай жұмыс өтілін анықтау бойынша белгілі мекемелерге сұраулар жібердік. Ол сұраулардың келуіне байланысты бұл кісі төл құжат алады. Төл құжатты алғаннан кейін енді біз қарастырамыз, денсаулығына байланысты бұл кісі жұмыс істей алады ма, жұмыс істей алмайды ма. Ары қарай енді егер де денсаулық жағдайына байланысты жұмыс істей алмайтын жағдай болған жағдайда, медициналық көрсетімдер болған жағдайда мүгедектік алу жағдайына көмектесеміз, немесе ары қарай жұмысқа орналастыру бойынша сұрағы шешілетін болады. Орталық қызметкерлердің айтуы бойынша ағымдағы жылы бейімдеу мекемесіне 126 адам келіп түсіпті. Оның 13-і интернат үйлерге бөлінген. 80-ге жуық адам жеке куәлік алды. Ал Александр Терехиннің құжаттары жақын арада дайын болмақ. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда мектепке жол акциясы аясында орталық мешіт қызметкерлері 150 балаға мектеп сөмкесі мен қажетті оқу құралдар алып берді. Жаңа оқу жылы басталар алдында қайырымдылық шарасы бұнымен біткен жоқ. Алдағы демалыс күндерде басқа да шағын қалалардағы мешіттерде арнайы өтініш білдірген, тұрмыс жағдайы төмен отбасыларда өсіп келе жатқан бүлдіршіндерге мектепке қажетті құрал жабдықтар таратылмақ.
Мирамгүл Нұрлыбаева көп балалы ана. Сондықтан әрбір жаңа оқу жылы сайын бір шама шығындануға тура келеді. Төрт баланың оқу құралы мен кітап-дәптері, сөмкесі мен мектеп формалары аз қамтылған отбасы үшін қалтаға қиындық түсіреді. Алайда бұл қиындықты еңсеруге орталық мешіттің зекет қоры да қол ұшын созып көмектесуде. Орталық мешіттің көмегімен оқу құралы сайланған бүлдіршіндер мен олардың ата-аналарына бұл науқан үлкен көмек болып тұр. Алғысым шексіз, дейді Мирамгүл Нұрлыбаева. Орталық мешітке мында бар рахметімізді айтамыз. Көп бала аталаның атынан 5 балам бар, рахмет. Осылай көмекке алғы береді көмек, рахмет. Әтпесе сатып алуда оңай емес қой, рахмет осылай. Осылай көмектесіп атқанына алғысымызды айтамыз. Көп рахметімізді айтып, жазашылығымызды білдіреміз. Тамыз айының бірінен басталған шара аймақ бойынша әр мешіттерде жалғасуда. Жылдағы дәстүрден жаңылмаған зекет қоры мен қайырымды демеушілердің арқасында биыл да оқу жасындағы балаларға қажетті құрал-жабдықтарды берумен бірге тегін аяқ киім таратылды. Сөмкесін ішіндегі құрал-жабдықтарын ең бірінші керек заттарын соларды көмекке беруге тырысып жатырмыз. Соның ішінде мынау Қарағанды облысы бойынша корпоративтік зекет қоры жалпы мына жастар бөлімімен бірге қосылып, биыл біз 150 балаларға көмек қолшымызды көмек беруге созып отырмыз. Игі шара аясында 150 оқушы жаңа оқу құрал жабдықтарына ие болды. Жыл сайынғы оқу маусымына дайындық жасауға мүмкіндіктері шектеулі жандарға, көп балалы отбасыларға, ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға демеу болу мақсатында ұйымдастырылған акция облыс көлемінде аудан аймақтардағы мешіттерде де өткізілмек. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық 11 спортшы олимпиадада ел намысын қорғады. Олардың бәрі де құрметпен марапатқа лайықты. Мыңдаған қала тұрғыны Қарағанды арена мұз сарайына жиналып, спорт күнін атап өтті. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков мереке аясында өңірдегі еңбегі сіңген спортшыларды марапаттады. Олимпиада ойындарына қатысушыларды қарсы алуға келген халық мұз сарайына лық толды. Салтанатты мерекені жас спортшылар ашып берді. Жас өспірімдер өздері қатысатын спорт түрлерінен өнер көрсетті. Онда футболшылар, хоккейшілер, самбошы, каратешілер де түрлі спортшылар да бар. Мұнда қарағандылық шығармашылық ұйымдары жиналды. Концерттік бағдарламаны спорт мектебінің шәкірттері жалғастырды. Олар жазғы олимпиада саңлақтарымен жүздесті. Одан кейін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков мереке иелерін құттықтады. Биылғы спорт күні мерекесі әлемдегі 4 жылдық айтулы спорт жарысы жазғы олимпиада ойындарының қатысушыларын құрметтеу салтанатымен қатар келіп тұр. Олимпиада ойындарында және халықаралық жарыстарда қарағандылық спортшылар да өз ерінін лайықты көрсете біледі. Бұл біздің баршамызға ортақ үлкен жеңіс. Олай болса, спорт күні құтты болсын. Мерекенің ең қызықты сәті еңбегі сіңген спортшылар түрлі сыйлықтармен марапатталды. Онда олимпиадаға қатысушы барлық спортшыларға отандық отан сағаты және бапкерлеріне алғыс хаттар тапсырылды. Ең басты сыйлық жазғы олимпиаданың қола жүлдегері Эльмира Сыздықованың ата-анасына облыс әкімі автокөлік пен пәтердің кілтін табыстады. Сертификат на квартиру в городе Караганда. Аплодисменты! И ключи от автомашины. Уважаемые родители, поздравляем вас. Караганда, громче, громче, аплодисменты. Эльмира Сыздықова енді 2020 жылы өтетін Токио олимпиадасына дайындалуда. Қарағандылықтар жерлестерінің арасынан үлкен додаларда олжа салатын мықты спортшылардың шығатынына сенімді. Эльмираның әкесі Әнуарбек Сыздықов қызының әлемдік ең үздік спортшылар сайысқан байрақты бәсекеде жеңіспен оралғанына қуанышты. Өте қуаныштымын, мына қызым олимпиадада медаль әкеп жатыр. Және мына барлық тұрғын қарағандыларды мына праздникпен, спортпен құттықтаймын. Олимпиадаға барған тренерларды және қызыма жағдайын жасаған спонсорларға, тренерларға өте қуаныштымын.
Мерекенің соңы өнерпаздардың концертіне ұласты. Спорт мерекесінде концерт Сарыққа 2016 мен Ара 2016 спартакиадасына және олимпиадаға қатысушыларға арналды. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылықтарды өз дене мүшелерін ақшаға сатуға не итермелейді? Шариғат бойынша көмек ретінде де донорлыққа қандай ағза мүшелерін беруге рұқсат етілмейді. Ал Қарағандының мектептері бір аптадан кейін басталатын жаңа оқу жылына дайын ба? Бұл туралы ертең кешкі сағат 19:00-де болатын сараптама апталық ақпараттық бағдарламасынан біле аласыздар. Жібер алмаңыздар. Құрметті көрермендер, апта соңына келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүзгенше.